Арылкан құрметті телекөрермен, Алты арнасында жаңа Қазақстан хабары жұмысын бастайды. Сағат 11:00 студия тізгінде Гүлдан Айдарқызы. Бүгінгі талқынатын тақырып интернет алаяқтық жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Оның түрлері, жалпы онымен қалай күресеміз деген сияқты сауалдарға жауап іздеп көрейік. Студиямызға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Дулат Қабышев, Өскемен қаласы полиция басқармасы, Үлбі полиция бөлімі, криминалдық полиция бөлімшесінің аға жедел уәкілі. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдім. Дулат мырза, жалпы қазіргі алаяқтық қылмыстардың көбі интернет арқылы жасалып жатыр. Ақпарат ғасыры деймін, жалпы ақпараттық жүйені пайдаланып жасалатын алаяқтық деп те атап жатамыз. Енді бірі білсе, бірі білмес, біздің көрерменімізде енді әртүрлі жастағы адамдар бар ғой. Жалпы интернет алаяқтық деген терминге азды көпті тоқталып өтейікші. Енді қазіргі таңда ең бір дамыған қылмыстардың түрі деп айтуға болады. Жалпы интернет алаяқтық дегеніміз бұл ақпараттық жүйені пайдалана отырып қашықтан жасалатын қылмыстар, интернетті пайдалана отырып қашықтан жасалатын қылмыстарды интернет алаяқтық деп айтамыз. Оның түрлерін айтатын болсақ, қазіргі таңда талдау барысында бізде 400-ге жуық осы қазіргі уақытқа дейін соңғы 5 жылда, соңғы 5 жылда 400-ге жуық түрі тіркелген. Оның ішінде ең көп тарағаны көбінесе интернет парақшаларда, сайттарда деп жатамыз және соларда көп дамыған. Енді қазіргі таңда жалпы халықтың көбі әсіресе осы оң солын танып үлгермеген жастардың біразы интернет алаяқтыққа ұшырап жатады, түрлі сайттарда, порталдарда отырады деп жатырмыз. Бір статистика келтіре аласыз ба? Біздің қала бойынша қанша директ тіркелді бұл бағытта? Еліміз естуімізше жалпы қазіргі таңда интернет алаяқтық өршіп тұр. Дұрыс айтасыз. 2018-ден бастап бізде интернет алаяқтық белең ала бастады. Қазіргі таңда егер біз соңғы 3 айда былтырғы жылмен 2022-мен салыстырсақ, бізде яғни интернет алаяқтың 100-ден астам фактісі тіркелген. Оның ішінде айтып жатсақ, тіркелген біріншіден, екіншіден әрбір интернет алаяқтықтардың арбауына ұшырайтындар олар жаңа студенттер, қала қонақтары, қала тұрғындары, зейнеткерлік жасқа жақындап қалған тұлғалар ұшырап жатады. Яғни интернетті көп пайдаланатын адамдар ұшырауда. Сондықтан көбінесе осы статистикаға байланысты бізде әрбір енді кез келген адамның қаражаты ғой ол. Кез келген қаражаты болғандықтан көрдіңіз ба, бізге шағымдар сол жайында түсіп жатады. Яғни интернетті пайдаланады да ар жағында интернет алаяқтықтардың құрбаны болып жатады. Жалпы интернет алаяқтықтың құрбаны болып жатады деп сөзіңізде айтып қалдыңыз. Құрбаны болмас үшін не істеуіміз керек? Құрбаны болмас үшін кез келген жүргізілген операциялар немесе өзіңіздің жеке шотыңыз, дербес шотыңыз деп жатамыз, соған күмән тудыратын бір операциялар жасалса, немесе оның алдында айтып өткендей жаңағы интернет алаяқтықтар көбінесе телефон арқылы жасайды алаяқтықты. Оның үшін телефондарыңызға хабарласады, немесе жаңағы желілер арқылы өзіңіз мысалы жеңіл ақша табу мақсатында көбі осы интернет алаяқтыққа ұшырап жатады. Я құрметті телекөрермен, егер де қандай да бір сауалдарыңыз болса, 52-24-49 нөміріне не болмаса тікелей WhatsApp желісіне хат-хабарлама жолдасаңыздар болады, 37-235-10-34 нөміріне. Жалпы енді интернет алаяқтық өршіп жатыр дедік, адамдар өздері бірінші кезекте сақтық шараларын сақтау қажет қой. Енді қазір интернет дамыған заман деп жатырмыз, осы дай сәтте кибер шабуылдар да көбейіп кетті, олардан қалай қорғанамыз тағы да? Енді кибер шабуылдар, дұрыс айтасыз, көбейіп жатыр. Енді оның сақтық шаралары бізде қазір қала бойынша, жалпы облыс бойынша, ішкі істер министрлігі жағынан да, тарапынан да кез келген, мысалы біз айтып жатамыз ғой, интернеттің алаяқты болдырмау мақсатында профилактикалық іс-шаралар жүргізілуде. Яғни оның бірден бір себебі, статистикаға тағы да айтып өтем, бізде өте көп тіркелуде. Сондықтан оның алдын алу шаралары бізде егжей-тегжейлі сатысымен, өз сатысымен алдын алу шаралары жүргізілуде. Оның ішінде қоғамдық орындарда, және қоғамдық көліктерде, жаңағы тұрғындар көп орналасқан және сауда орталықтарында, жаңағы аялдамаларда, әрбір жерде мысалы бейне роликтер біз өзіміз полиция басқармасы болып өзіміз жасаған бейне роликтеріміз бар. Жаңағы
түрлі материалдардың бәрін көрсетуге халыққа осыны жеткізуімізге бірден бір себеп осы. Яғни оның бәрі жұмыс егжей-тегжейлі жүргізілуде. Алайда қазіргі таңда халықтың сенімділігі көрдіңіз бе? Алаяқтар олар бірінші сенімне кіре отырып жасалатын қылмыстар көрдіңіз бе? Сенімне кіріп алады да, одан кейін ол сенімнен шыға алмай жатады көрдіңіз бе? Яғни кез келген енді көп білесіз ғой, алаяқтар өте сондай психологиялық жағынан өте дамыған адамдар, мықты, өте психологиялық жағынан мықты тұлғалар болып табылады. Оған қарапайым халық сеніп қалады. Қарапайым халық, я, оған сенеді біріншіден. Екіншіден көрдіңіз ба, өз кез келген адамның өзінің қаражаты көрдіңіз ба, оны көбейту мақсатында болады жаңағы. Енді ақша табу мақсатында ғой бәрі, онлайн жаңағы. Барлығы жеңіл ақша тапқысы келеді. Иә, барлығы жеңіл ақша тапқысы келеді, дұрыс айтасыз. Сол жағынан көрдіңіз ба, біз алдын ала іс-шаралар жүргізілуде, ол тоқтамайды бұл әрине. Қаншалықты жемісін беріп жатыр енді күнде статистика көбеюде, сіздер профилактикалық жұмыстарды жалғастырып жатырсыздар? Иә, соңғы, иә, дұрыс айтасыз. Үш айда бізде 150-ге жуық қылмыс тіркелген, оның ішінде 25%-ына процессуалдық шешім қабылданған. Қазіргі таңда осындай статистикамыз бар. Түсінікті. Енді қазір алаяқтар елде қараусыз тонап жатыр дейміз ғой, енді былайша айтқанда адамдар онлайн алаяқтың құрбаны болып жатыр. Күнделікті бір шағымдар да келіп түсетін шығар, иә. Мысалы, дербес шотынан бөтен біреуге ақша аударылған жағдайда бірінші кезекте банкке бару керек пе, әлде бір құзырлы органға хабарласу шарт па? Не істеу керек? Алданып қалған адамның бірінші әрекеті қандай болады? Дұрыс айтасыз, қазір иә, көп тұлғалардың көбі осындай шағымдары бар. Бұл жағдайда бізде дербес шотқа егер кез келген тұлғаның шотына қаражат түскен жағдайда, біріншіден кол орталықтары бар, банк филиалдары бар. Сол арқылы, яғни өзінің бірінші сақтық шараларын сақтанған дұрыс әрине. Бірден келген ақшаны қайтадан аудара салуға да болмайды. Біріншіден көз жеткізу керек. Яғни кол центрға хабарласу керек, кол орталығы деп айтамыз. Кез келген банктердің кол орталықтары бар. Немесе егер осы қала бойынша банк филиалдарына барып, өздерінің арыздарымен шағымданса, одан ішкі өздерінің жаңағы қауіпсіздік қызметкерлері 10 күн ішінде ол кісіге жауабын береді. Сол жауапты ала отырып, егер жауапты ала отырып толыққанды сенім білдірсе, жаңағы егер көз жеткізсе, ол алаяқ емес екендігіне. Сонда ғана жаңағы түскен қаржыны тек қана банк қызметкерлері, жаңағы банк арқылы касса дейміз ғой, жаңағы сол арқылы қайтарған жөн. Түсінікті. Енді сіздер жалпы өзіңіз криминалдық бөлімшеде жұмыс істейсіз ғой, тек қана бір интернет алаяқтық бағытына ғана қарап қалмаған шығарсыз. Басқа да бір қазіргі таңда көп тарап жатқан жалпы адамды арбау әдістері қандай? Енді қазір айтып жатамыз ғой, арбау әдістері өте көп, жаңа айттым ғой, 400-ге жуық түрі бар. Айтып өтіңізші соның бір 5-6-ын. Соның бірі Instagram желісі, жаңа айтып жатамыз ғой, оның бәрі. Енді парақшалар, кейбір жерлерде мысалы арзан ақша табу мақсатында парақшалар болып жатады. Енді парақшалар өте көп, 1000-ға жуық парақша бар шын айтса. Соның ішінде көбінесе айтамыз ғой, реклама деп жатамыз, жарнама ретінде, жеңіл ақша табу ретінде жазылып тұрады. Көп біздің азаматтар соған қалайсам болады, алданып жатады, тез сенім білдіріп жатады да, соның өз қаржыларынан айырылып жататын жағдайлары бар. Түсінікті. Енді интернет алаяқтықтың көбеюіне не себеп бүгінгі таңда, бүгінгі қоғамда жалпы? Бұрын 10 жыл бұрын енді интернет әлсіз болды, мүмкін сол уақытта жаңағы оның қауқары да әлсіз болған шығар. Қазір енді интернет дамып келе жатқан сайын өршіп тұр, иә, алаяқтық. Дұрыс айтасыз, қазіргі таңда 21-ші ғасырда міне соңғы 2 жылда интернет алаяқтық өршіп тұр. Иә, 10 жыл бұрын деп жатсыз, ол кезде интернет бізде әрине дамымаған болатын, қазіргі жағдайда дамып толыққанды айта аламыз, что біздің әрбір және жасалған көбі онлайн дейміз ғой, және қашықтан жасалғандықтан интернет алаяқтар осыны пайдаланып, көрдіңіз ба, кез келген парақшаларды бұзып, алаяқтар, яғни кез келген адамның парақшаларын бұзып, өздерінің алаяқтық іс-әрекеттерін жүзеге асыруда. Бұл жалпы интернет арқылы алаяқтық жасайтындар Қазақстанда көп пе, әлде олар жаңағы шетел арқылы келе ме? Бұл да орынды сұрақ әрине. Бізде Қазақстанда да бар, яғни шетелдерде де бар. Енді шетелде көп деп айта алмаймын,
Bırak bizde mına Öskemen kalası boyunca köbünese internet alayıktır Öskemen kalasının aumağında emes başka oblıstarda toy Kazakstan'da bırak to başka oblıstarda Astana kalasında Almaty kalasında mısalı айтып жатамыз Kostanay kalasında mısalı sonday jonday jağdaylar var. Şunlukta en tağı bir sawal jalpı qazirgi taŋda hacker degen bir söz bar qoy bir bilse bir bilmes ya kadimgidey birewdiñ uyal telefonun bolsın jaŋaq jeke bir kompüterin bolsın buzıp içindegi bir aqparattardı aluğa tırısıp jatat bul men qanşalıqtı küresüdesizler? Bunu men hacker men айтып турмын qoy sizge jaŋa profilaktikalıq işaralara jürgizilüwde hacker dep jatsız yani örüntü örüntü suraq Hackerlermen küresu biz o kaşıktıktan jasalgandıktan bizge ol kılmıstı aşu kıyındık tuduradı. Sebebi bu hackerler... Jalpı aşasızlar mı elde kıyındık tuduradı dep bir... Jok, jalpı aşılıp jatır. Aşılıp jatır. Aşılıp jatır. Tek qana elde bir profilaktikalı jumıs dep... Jok, profilaktik emes, aşılıp jatır ol kılmıstar. Bırak öte aşılığı kıyın kılmıstardın biri dep aytalımız. Kança kılmıs aşıldı? Kazirgi taŋda 25% aşıldı. Hackerlerge qatıstı. Hackerlerge qatıstı, jalpı alayaktıkka qatıstı dep aytayıqşı. Barlığın birge qamtı. Birge qamtı. Ötken hackerler bizde öte köp dep айта алмаймын кылмыстар, бирок бар. Түшүнүктө. Интернет алаяктыкпен айналышкан адамдарга кандай жаза түрлөрү карастырылган? Энди интернет алаяктык кылмышкерлер жазалары ауыр кылмыш жасагандар бар, мисалы, ол белгилүү бир калайсам болот, 3 миллиондон астам каражат жымкырып, яны ауыр кылмышка sanatına girer. Yani 3 milyondan assa ol ağır kılmış bolup esepteled. 3 milyonga deyin ol ortaşa ağır kılmış dep esepteled. Jäne 1 milyonga jook ol jeñil kılmış, yani jeñil kılmıştın türlerine jatat. Ol jerde 1 jıldan 3 jılga deyin bas bostandığından ayrılu. Ertesi ortaşa ağır kılmıştarımız ol 3 jıldan 5 jılga deyin, al ağır kılmıştar 5 jıldan 12 jılga deyin. Ol kete beredi ar karay. Арарга кете берет. Эшкандай айлык эсепти көрсөткүч бирден кетелей ме алар? Доллар, я, о жерде карастырылган, я, жалпы дүрс айтасыз, о жерде каражат түрүндө да жанагы айыппул ретинде да салынат. Жана бас бостандыгынан шектөө немесе айыруу осындай жазалары бар. Энди алаяктык менен күрөшүп жатырсыздар го, күндөлүктөр жанагы сактык чараларын сактанып та жүрөсүздөр. Жалпы тажрибе барысында алаяктык жасайтын адамдардын жас айырмашылыктарын айтып өтүңүз, не болмаса жанагы алаяктыкка алданып калатын адамдардын жас айырмашылыгы. Энди казыркы сараптоого байланыштуу биздин 35 жаш менен зейнеткерликке чыккан адамдар, яны 35-65 жаш аралыгындагы азаматтар менен азаматчалар көбүнесе алданууда. Орта жаштагы. Онун ичинде яны студенттер де бар. Ондай фактилер де бар, студенттер де бар, жанагы үйдө отурган жанагы бала шага карап отурган айыл азаматтары бар, онун ичинде жумушсуздар бар, студенттер бар, аны онлайн жумуш иштейтин адамдар бар. Солар көбүнесе алданууда. Себеби белгилүү бир товарды заказ берет, яны тапсырыс берет. Ол тапсырыс белгилүү бир убакытта келүү керек, алайда келмей калат, көрдүңүз бе? Ол жанагы жиберилген счёт аркылы ол өзүңүз жана айтып өттүк кой. Жанагы айтылган счётту онун ар бир счётка сурау жиберилет. Сураудун өзүнүн убакыты бар, 10 күндүн ичинде жообу келгенден кийин биз ар карай аракет жасайбыз. Жалпы кашыктыктан жасаган кылмышты ашуу кыйын деп калдыңыз го, неликтен онлайн кылмышты ашуу кыйын? Бирден бир себеби ол, жана кашыктан деп турмуз го, биринчиден биздин азаматтар ол кисини көрмөйдү. Биринчиден кездешпейди, экинчиден көрмөйдү, кездешпейди жана олар жалган паракчалардан отурат. Яны казыркы тил менен айтканда фейк паракчалар. Фейк паракчалардан отурат. Яны өзүнүн паракчасынан эч качан өзүнүн аты жөнүн о жерге жазбайды. Жалган фейк деп жатабыз го, жана сондай паракчалардан отургандыктан бизге ол кылмышты ашууга кыйын. Жалпы ол жалган паракчаларды бир номер аркылы аныктоого болотун чыгар? Я, ол жайында да я айтып өтсөк, жалган паракчаларга биз сурау жибереміз, яғни осындай паракча мен осындай сайттарда алаяктыктар бар, яғни осыны бізге шектеу жасап, яғни өздеріңіздің паракчаларыңыздан алып тастау туралы осы қалайсам болсын сізге осы. Яғни бұл парақша да қоғамға зиянын келтіру арқылы адамдардың қаражатын алып жатыр заңсыз. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз осындай сұраулар жібереміз кез келген парақшалардың басшыларына. Содан ары қарай өздері бізге жауап береді. Сол арқылы біз
Шара кабылдайбыз. Энди бул алаяктыктын башка жанагы кылмыштардан кандай эрекчеликтери бар? Энди артыкчылыгы жок кой. Артыкчылыгы жок арине, бир эрекчеликтери жанагы баарыбыз айтып отургандай, өзү ат айтып отургандай интернет. Интернетибиз ал азыр дамыган. Көрүп отурсуз. Күндөн күнгө дамып жатırбыз. Сондуктан көрүңүз, анын биз халык болуп, коом болуп осуну жеңбесек, ол тек гана менин гана колумдан эмес, эле менин әріптестерімнің колунан келетін шығар эмес, ол жалпы барлығымыз күресетін жағдай, көрдіңіз бе? Түсінікті. Қазір дәл осы уақытта бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жауабын алып алайық. Сұрақ қандай сауалы бар екен? Құрметті телекөрермен. Сіз эфирдесіз. Қайырлы күн. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Я, я, мен сұрағым бар еді. Мен ұялы телефоныма сіз автокөлік ұттыңыз деген хабарлама келіп тұр. А мен ешқандай ұтыс ойындарына қатысқан жоқпын. Бұл қаншалықты рас? Түсінікті. Сұрағын естідіңіз ғой, автокөлік ұттың деген хабарлама келді дейді. Келді. Бірақ ешқандай ойынға қатыспаған. Қатыспаған, иә. Бұл факт бойынша айтатын болсақ, иә. Ол алаяқтық, алаяқтардың бірден бір түрі. Алаяқтықтың бірден бір түрі. Себебі бұл кісі өзі ешқандай ойындарға қатыспаса, өзінің және жеке сәйкестендіру нөмірін бермесе, өзінің аты-жөнін айтпаса, ол бұл жағдайда сізге айтарым, яғни сақтық шараларын қатан қолға алып, ары қарай ол кісілермен байланысқа түспеуіңізді сұраймыз. Себебі ол алаяқтар. Ешқандай жинақ өзінің жеке құжаттарын жіберіп, жеке құжатта, иә, ең біріншіден ол жерде сіз өзіңіздің аты жөніңізді жеке сәйкестендіру нөмірін бермесеңіз, онда осы жаңағы хабарласқан тұлғалардан сөйлеспеуге сізге бас тартуын өтінеміз. Енді осыған ұқсас сұрақ, жалпы қазіргі таңда Instagram, Google дейміз, әртүрлі әлеуметтік сайттарда оңай олжаға кеңелгіңіз келсе деген жарнама жарқырап тұрады, иә, барлығымызға көрініп, әрбір жаңағы бейнематериал көріп отырсақ та шығып отырады жарнама ретінде. Яғни ақшалай қаражатыңызды аз уақытта көбейтеміз. Мысалы, бүгін 10 мың салсаңыз, ертең 100 мың қып шығарып береміз деген сияқты, иә. Осыған не дейсіз? Қазір шыны керек енді жастардың көбі бір кейбір енді көп кетіп бірақ шашпаймыз. Жалқау адамдар да бар ғой қоғамда. Бүгін 10 мың теңгем бар, ертең осылай көтеріп алайын, жақсы емес пе деген сияқты бір сондай алаяқтық қалданып жататын. Дұрыс айтасыз, бұндай алаяқтықтар бізде де тіркелген, яғни оңай ақша табу мақсатында инвестиция жаңағы инвестиция деп жатамыз ғой, кез келген қаражатты көбейту арқылы. Көбінесе бұл жағдайда бізде және үйде отырған адамдар, онлайн отырған жағына интернетті пайдаланып, өздерінің жұмыстарын алға басу үшін, кез келген сәрекет жасау үшін, ақшаны көбейту мақсатында өздерінің алаяқтарға ақшаларын беріп жататын жағдайлар өте көп. Қазіргі таңда бұл мақсатта айтарымыз, кез келген сақтық шараларын біріншіден қолдану керек, сақтық шараларын екіншіден егер парақшада, яғни айтып жатады ғой, өзінің подписчиктер деп жатамыз ғой, және оқырмандары көп болса, мысалы, соған көбі алданып жатады. Бұның оқырманы көп қой, сіздер қалай таба алмайсыздар деп. Ол жалған парақша болып есептеледі. Мүмкін жалған оқырмандар. Жалған оқырмандар болуы мүмкін, дұрыс айтасыз. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол жаңағы бір критерий деп жатамыз ғой, ол бір жолдары бар өзінің. Яғни ол оқырмандарынан бөлек сіз көз жеткізуіңіз керек. Ол қандай мекенжайда орналасқан, ол жерде, яғни айтып, отзывтар деп жатамыз ғой, пікірлеріне қарап, мысалы, көбі сөйтіп алдан жатады, пікірлеріне қарап, соншалықты рас па екен, рас емес па екен көз жеткізіп барып, содан кейін барып, яғни жаңағы тапсырыс берулеріне болады. Дұрыс айтып жатырсыз, жаңағы кез келген парақшаға кірген кезде шынымен де бірінші адамның көзі оқырман санына түседі, иә. Негізінде соны оқырманы рас па өтірік пе екендігін кез келген суреттің астындағы лүпілдерде лайк деп жатамыз ғой, содан да байқап қараса болады. Негізінде аз болып тұрса, яғни оның да бір өтірігі бар деген сияқты бір күмәнмен енді. Қазір біз ешкімге сенетін заман емес деп жатырмыз ғой. Ешкімге сенетін заман емес, әрине, дұрыс айтасыз. Сондықтан біз енді жалпы осы жағдаймен, интернет алаяқтықпен бүгінгі бағдарлама ғой, сондықтан мен айтарым, көрдіңіз ба, кез келген операциялар жүргізу барысында онлайн, ол сіздің қаражатыңыз, азаматтың қаражаты, мысалы, ол кез келген тұлғаның қаражаты. Сондықтан кез келген операцияларды сақтық шараларын қатаң сақтай отырып,
өзінің қаражатын жұмсаған жөн болады. Тағы бір жағдай, жаңағы қаражат деп жатырмыз. Енді мобильді түрлі қосымшалар арқылы, жаңағы банк қосымшасы дейміз, қате аударым жасалып кетіпті, маған қайтадан аудара аласыз ба деп түрлі адамдар хабарласып жатады. Сол ақшаны қайта қайтаруды ұсынып, осындай жағдайда не істеу керек? Бұндай жағдайда енді мен сізге айтайын. Біріншіден, егер сіздің шотыңызға жаңағы айтып өткендей ақша түсіп жатса, кез келген банк филиалдарына немесе кол орталықтарына хабарласып, көз жеткізіп, яғни бұл азамат алаяқ емес пе, алаяқ па? Көрдіңіз бе? Содан кейін барып, банк арқылы, яғни жаңағы төбіртек дейміз ғой, квитанция. Квитанция алу арқылы ол жаңағы қалай қате аударылып кеткен болса, көз жеткізіп барып, қайтадан қайтарып берулеріне болады. Енді банк деп жатырмыз ғой, жалпы соңғы уақытта банктің жаңа қызметі бойынша адамдар алданып жатыр, мысалы, енді төлем картасын қолма-қол ақшаны жаңағы алу үшін мобильді телефонның болғаны ғана жеткілікті, мұнда да оған банкоматтан ақша алу үшін банктен жаңағы арнайы ұялы телефонға код жіберіледі, жаңағы бір карточканы қолданбай тек қана бір ин дейміз ғой, өзінің жеке бір жеке сәйкестендіру номері арқылы бұл қызметті жаңағы дұрыс қолданбайтын тұтынушылар бар. Мүмкін жаңағы кез келген адам ұялы телефонын алып, банк қосымшасына барып алып алуы да мүмкін ғой ақшаны. Дұрыс айтасыз. Бұнымен қалай күресесіз? Жалпы осындай бір бағытта сіздерге келіп жүгінетін адамдар бар ма? Бұндай жағдайлар болған бізде әрине, бірақ бұндай жағдайлармен көбінесе шешім қабылданады. Процессуалдық шешім қабылдануда. Себебі сіз мысалы ол жерде көрдіңіз ғой, оның алаяқтық телефон арқылы. Телефон парақшасында, яғни сізде телефон өзінің жаңағы приложение дейміз ғой, өзінің кез келген банктің өзінің сілтемесі бар. Сол сілтемеге кірген арқылы ол жерде жаңағы номерін тересіз өзіңіздің, жасырын нөміріңізді тересіз. Ол жасырын нөмірді сіз біреуге айтпасаңыз, алаяқтар оны пайдалану мүмкін емес. Бірақ көбінесе пайдаланып жатады. Неге дейсіз ба? Өйткені телефон қоңырауы түседі. Түскеннен кейін мен сізге осындай организация деп жатамыз жаңағы хабарласып тұрмын, ұйымдардан хабарласып тұрмыз, сізге осындай онлайн кредит деп жатамыз ұсынылды. Сол себепті сіз растауыңызды, растамауыңызды сұраймын деген кезде бұл кісілер қателесіп айтып жататын жағдайлар бар. Сол жағдайда жаңағы сақтық шараларын, біз қазіргі таңда сақтық шаралары өте қатаң болу керек қой, мен сізге тағы да қайталап айтайын. Әр адам өз үшін жауап береді. Иә, өз үшін жауап береді, өзінің қаражаты, сіз бен біздің де қаражатымыз мысалы қарап отырсаңыз, сондықтан өте қатаң түрде қарау керек. Енді жаңағы қоғамда көп жиналатын жерлерге бейне материалдар ұсынамыз дедіңіздер, иә, әртүрлі жаңағы қағаздарды да іліп жатасыздар. Соларға халық та бір мойын бұрып қараса екен дейміз ғой, енді кейбір мән бермейді ғой, жаңағы басына түскен кезде ғана барып қиналып, расымен де осындай екен ғой деп бір әттеген-ай деген дүниелер де болады. Иә, құрметті телекөрермен, бізге хабарласып хат жолдаймын, сауалдарыңыз болатын болса міндетті түрде хабарласыңыздар 52-24-49 номеріне, не болмаса 37-235-10-34 номеріне қоңырау шалсаңыздар. Мархабат. Енді соңғы уақытта тағы да осы интернет алаяқтықтың ішіндегі бір өзекті проблеманың бірі ауыр дертке шалдыққан жаңағы бір бөтен баланың суретін жариялайды. Менің балам еді, қатты науқас, жаңағы көмек беріңіздер деген сияқты бір пайда табатындар да көбейіп кетті. Жаңағы өздерінің бір ата-анасының емес, баланың емес, жаңағы алаяқтар өздерінің шоттарын жазып қояды. Бұл жаңағы интернет алаяқтықтың бір түрі ғой. Қазіргі таңда бізде жалпы бұл алаяқтыққа жатады ғой, алаяқтыққа жатқанда мен сізге түсіндіріп өтейін, бізде бұндай алаяқтық фактілері тіркелмеген, алайда иә фейковый деп жаттымыз ғой жаңа, сондай парақшалар бар. Бірақ бұл жағдайда көбінесе көрдіңіз ба, ақшаға мұқтаж жандар салады да бұл сілтемені, көрдіңіз ба? Сондықтан бұл егер ақша кез келген адамның өзінің ақшасы, яғни оның көмектескісі келсе, көз жеткізе отырып аударып жатады мысалға. Бірақ бізде ондай фактілер тіркелмеген. Одан да бөлек, тек қана әлеуметтік желі емес, SMS арқылы келетін де алаяқтықтың түрлері бар шығар. Бар, бар, ондайлар да бар. SMS жайлы келеді, яғни сіз жаңа көлік ұттыңыз, жаңағы квартиралар ұттыңыз деп жатады, үй ұттыңыз деп жатады. Ондайлар өте көп. Сондықтан негізі жалпы сілтемелер келіп жатады. Сілтеме арқылы біз жалпы халыққа сілтеме арқылы ары қарай өтпеуін сұраймыз. Сілтемен яғни келеді, ары қарай өтіңіз, ары қарай деген сөздері бар. Содан өтпеулерін сұраймын. Себебі ары қарай дегеннен кейін ол жерде өзінің аты жөні,
жана жеке шайкестендирүү номерин жазуу керек болот, көрдүңүз бе? Ол бүкүл өзү тууралуу акпаратты берип тастагандан кийин, бул жана мобилдик кошумча дейбиз го, мобилдик кошумчанын мүлдөм айрылып калууңуз мүмкүн. Көрдүңүз бе сол жайында? Түшүнүктө. Жалпы энди интернет алаяктыкка алдандым деп силерге келип, жанагы жолугатын жандардын проблемасын канча убакытта чечип бере аласыздар? Энди канча убакытта чечип бергенде биз ар бир жана коңгурууга ар бир келген тулгаларга оңтайлы, ягъни жылдам чечип берүүгө тырысабыз. Арине, бирок өзүңүз айтып тургандай, интернет алаяктыкты жалпы ашуу өтө кыйын. Белгилүү бир убакыт бар. Бир ай бола ма, бир жума бола ма, ону убакыттын энчисинде биз ошол жерде, ягъни кылмыштын жасалууна байланыштуу кыйындыктары бар өзүнүн. Түрлөрүнө байланыштуу. Түрлөрүнө байланыштуу, дүрүс айтасыз. Түрлөрүнө байланыштуу өзүнүн ауыр жолдору бар. Сондуктан биз онун кез келген тулгага көмөктөшүүгө кашанда азырбыз. Энди жалпы бүгүнкү коомдо интернет алаяктыктан да бөлөк алаяктык жасап жүргөн жандар да бар, я? Интернет алаяктыкты булай коюп, башка алаяктык түрлөрүн да атап өтүңүзчү. Интернет алаяктыктан да бөлөк алаяктыктар бар ошол жерде, ягъни көбү сенип жатат жанагы үйүнө мүлк алса да, ягъни кошумча эң биринчи жанагы айтып жатабыз, задаток деп жатабыз го, кошумча бир алдын ала төлөм төлөп коёт да, содон кийин ана кишинин акчасын алгандан кийин ал көздөн таса болуп кетет, ягъни жоголуп кетет. Сондай жагдайлар бизде өтө көп, жана карызга берип жататындар бар, үлкөн көлөмдө акча. Көрүнүп сондайлар алаяктыктар бар. Жана келген бир белгилүү бир кызматтарды онлайн көмөктөсөм деп каражатын эмденип жаткандар бар. Ол өтө көп ондайдын да түрлөрү бар. Ондай түрлөрү 80ге жуук түрү бар. Энди алдын ала төлөм деп жатырбыз. Келген жанагы казыркы таңда бир мейманканага жыналсаңыз да, башка бир зат сатып алам десеңиз де, алдын ала төлөм жасайсыз, келисип жанагы ол алдын ала төлөмдү биз канча убакыт ичинде кайтара аламыз, алде адам ойунан айнып калган жагдайда алде мүлдөм кайтара алмайбыз ба? Заң жүзүндө. Заң жүзүндө биз аны кайтара аламыз. Эгер сиз мисалы осы эртең жасайын деп жаткан иш-чарага сиз бүгүн төлөм жасап койсоңуз, эртең мисалы сиз саат 8ге жасап койдуңуз, сиз эртерээк барып ал төлөмдү толук көлөмдө кайтарууңузга болот. Эгер ал убакыттан өтүп кетсе, сиз ал төлөмдү кайтара алмайсыз. Өзү атайтып тургандай алдын ала төлөм. Ягъни сиз аны алдын ала берип турсуз, өз эрктүү түрдө берип турсуз. Сондуктан аны кайтаруу кыйындык туудурат. Жана колунда бир эч кандай сенимхат колхат болмаса да, ошол жерде кайтара алмайсыз. Себеби сиз берип турсуз алдын ала төлөмдү өзү атайтып тургандай. Түшүнүктүү. Энди жалпы өздериңиздин салаларыңызга келейикчи. Бүгүнкү таңда интернет алаяктыктан да бөлөк кандай багытка басымдык берип жатырсыздар? Көбүнесе халыктан жанагы кандай саволдор келип көп түшөт? Саволдор өтө көп, мен сизге айтайын. Биринчиден банк кызматкерлери деп жатат жана кабарласат деп жатат, полиция кызматкерлери кабарласат деп жатат. Сол жайында өтө көп сурактар. Бирок биз оңтайлы, ягъни кез келген адамдын проблемасын деп жатабыз, жана чечип берүүгө оңтайлы көмөк көрсөтүүгө кашанда азырбыз, азырбыз. Энди жалпы түрлү саладагы жалпы өздериңиз түрлү багытта жумуш иштейсиздер, тек кана бир интернет алаяктык эмес, жогоруда айтып өттүк го, кез келген алаяктыктын түрү болсун, жалпы коомдогу бир каупсуздук эрежесин сактоого өзүндө үлөш кошосуздар. Энди өздериңиздин тараптыкка көчсөк, осы багытта кызмет аткарып жаткан сала мамандар канчалыкты жеткиликте? Энди ол суракты айтар болсок, сала боюнча бизде ар бирге кез келген адам, мисалы мен өзүм алаяктык менен айналышсам, мүлккө каршы айналышатын азаматтар бар, мисалы көрдүңүз ба? Жол жанагы коопсуздугун сактайтын азаматтар бар, мисалы жолдо карайтын. Сонун эле акимчилик жанагы участкелик полицейлер бар. Салалар өтө көп бизде, бирок көрдүңүз ба? Биз осы жерде менин айналышатыным алаяктык, жалпы алаяктык, көрдүңүз ба? Энди осы салада кызмет аткарып жүргөнүңүзгө 12 жылдай убакыт болду, э, қателеспесек. Дұрыс айтасыз. 12 жыл ішінде жалпы бұл қызметте не өзгерді, не өзгермеді? Енді бұл қызметте енді қазір дамып келе жатырмыз ғой күннен күнге. Көп нәрсе өзгерді. Көп нәрсе өзгерді. Яғни біздің бұл қылмысты ашуымыз қазіргі таңда жылдан жылға оңай болып келе жатыр да. Себеби дамып келе жатырбыз. Кез келген жерде, кез келген қаланың бұрыштарында таспаларымыз бар. Сергек деп жатамыз ғой, соларымыз бар. Жалпы кез келген тапсырма жіберсек те, мысалға бізге жылдам
көмек көрсетіп, кез келген жағдайда бізге көмек көрсетуге кез келген адам лайық болып тұрады. Мысалы, кез келген ұйымдар бар өзіміздің жібереді. Сол жайында бізге кішкене біраз болса да жеңілдіктер бар. Жылдан жылға жеңілдіктер. Кез келген жаңағы бір оқыс оқиғалар болған сәтте бейне камераларға түседі дейсіз ғой. Бейне камералар, иә. Әртүрлі бір технологиялардың дамуы арқылы дейсіз ғой. Сол технологиялар дамуы арқылы біз соны жылдам және әрі тездетіп ашуға тырысамыз. Көрдіңіз бе? Сол технологияларды пайдалана отырып ашамыз да. Енді күне күнге жалпы технологиялар дамып жатыр, түрлі жаңағы бейне камера арқылы дейміз де, тағысын тағы енді заман ағымына сай ғой. Осы біраз жыл бұрын жалпы қағаз басылық деген дүние барлығында болды кез келген мамандықта. Сіздерде технология осы өздеріңізге жеңілдетілген құралдар дамыған сайын қағаз басылықтан арылып келе жатырсыздар ма? Қағаз басылық әрине бар. Бірақ әлі күнге дейін бар. Бірақ көбінесе біз қазір арылып келе жатырмыз кез келген жаңағы бізде де өзіміздің арамызда кез келген бізде де бар ондай үлкен, яғни кез келген тапсырманы орындасаң желі арқылы жібересің, ішкі желі деп аталады. Ішкі желі арқылы жылдамдатып, яғни сізге жіберсем, сізге бір минуттың ішінде ол кез келген қағаз түсіп қояды. Бірақ қағаздан әлі арылған жоқпыз. Енді интернет алаяқтыққа сіздерге өз еркімен келіп жаңағы жүгініп жататын жандар бар ғой, алданып қалдым деп, не болмаса әлеуметтік желіден жазады, иә. Әлеуметтік желімен қаншалықты доссыздар сіздердің салаларыңыз? Олар жаңағы жазып жатқан кісілердің проблемасын шешуге тырысасыздар ма? Әлде жай ғана жауап қойып, қағазбен алып келсін, алдыма келсін деген сияқты? Бізде интернет арқылы, дұрыс айтасыз, өзіміздің Өскемен қаласы бойынша Еполис деген Өскемен деген парақшамыз бар. Соған кез келген шағым түскен жағдайда біз, яғни түскен бойдан бірден ол кісімен хабарласып, немесе тікелей кездесіп, немесе шақырып алып, ары қарай бұның бұл қылмыстың қандай түрі, мысалы алаяқтықты жалпы тек қана алаяқтықтар емес, кез келген қылмыс түрлерімен шағымданып жатады бұл жаңағы парақшамызда. Біз ол арқылы, ол желі арқылы өзіміздің қызметкерлер бар. Сол желін мониторинг дейміз ғой, жаңағы талдау жасап отырады. Талдау жасағаннан кейін әрбір сала бойынша жіберіп отырады. Яғни ол менікі болса, жаңағы біздікі болса, алаяқтық болса, маған хабарласады. Ұрлық болса, келесі қызметкерге хабарласады. Сол сияқты біз жылдам әрі тез ол тұлғамен кездесуге тырысамыз. Яғни арызын уақытылы қабылдап, ол арызданып тұр. Алайда біз оны толық жиналғаннан кейін процессуалдық шешім қабылдаймыз. Енді бүгінгі таңда өздеріңіздің қарайтын істеріңіз қанша пайызы қазақ тілінде, қанша пайызы орыс тілінде? Енді көбінесе Өскемен халқын өзіңіз білесіз. Орыс тілінде көбінесе айтсақ, орыс тілінде бір 70% орыс тілінде, 30% қазақ тілінде. Бірақ екінші тарап қай тілді таңдайды, соған байланысты қарайсыздар, иә? Дұрыс айтасыз. Жалпы кез келген тұлға өзінің қай тілде жүргізгісі келеді, қай тілде, яғни түсінік бергісі келеді, сол тілді таңдай алады. Иә, себебі біздің көрермендер ойлап қалмасын, полиция қызметкерлері тек қана орыс тілінде сөйлейді, сол бағытта ғана тіл қабылдайды деген сияқты. Жалпы айтып жатқан, бізде Өскемен қаласында орыстар көп шоғырланғандықтан бізде көбінесе мемлекеттік тілде және 30% ғана, көрдіңіз бе? Келіп жатады, бірақ біз ол жерде ешқандай не айта алмаймыз. Қандай, қай тілде өздері түсініктеме береді, сол тілде біз арызын қабылдаймыз, кез келген уақытта дайынбыз. Енді шетел азаматтар жүгінетін кез болды ма тәжірибелеріңізде? Шетел азаматтары шағымданған кездер болған. Оған біз жеке өзіміздің полиция басқармасында аудармашымыз бар, сол кісіні шақырдық. Қандай жағдаймен шағымданды? Енді шағым жағдай болғанда, енді көбінесе мүлігін жоғалтып жатады, мүлігін ұрлап жатады, жеке өзінің куәлігін жоғалтып жатады. Сол жағдайда, яғни екі жақты бір-бірімізге, яғни түсіндіру үшін аудармашы шақырамыз. Ол жағынан мәселе жоқ. Ол мәселе, ол жағынан жақсы бар. Енді шетел деп жатырмыз ғой, жалпы таяуда ғана осы Қазақстанның барлық арналарынан көрсетті, TikTok желісі дейміз, барлығы бір тамашалап қарадық қой, бір қазақ жігітіне үш шетелдің азаматы жаңағы қобдишасын ұрлап кетуге тырысқан екен. Сол кезде жаңағы қазақ азаматы айтып тұр, енді өзінің бейне жазбасында 6 автокөлік дейді, бір самолет келіп маған құтқаруға араша түсуге талпынды дейді де. Біздің Қазақстанда сондай жағдай болса, бір полиция қызметкерін 200 сағаттап күтеміз дейді. Бұл ол жақтағы саланың дамып кеткендігін, жеделдігін білдіре ме, әлде қалай?
Энди дүрс айтасың. Биринчиден бизде кез келген жанагы акпаратка, кез келген арызга немесе түс коңгуроо түшкөн жагдайда биз жедел көмөктөшүүгө азырбыз. Сен айттык го басында да. Жылдамдатабыз, колумуздан келгенче көмөгүбүздү көрсөтөбүз. Ол жерде жалпы я бир гана полиция эмес, биз эгер осы кисиге мисалы канча көмөк керек, канча адамдын кызматкердин көмөгү керек, биз сонча барып көмөктөшө алабыз. Ягъни бир заты жоголуп кетсе, тез арада жанагы видео камера аркылуу башка да жолдор бар го кылмыз. Ошол жайында көмөктөшөбүз. Энди азыр өзүбүз жаңа Қазақстан хабарында отурмуз. Жаңа Қазақстан әділетті қоғам деп жатырмыз. Күнделік тәртүрлі жаңа жылдықтар болып жатыр. Сіздердің салаларыңызда да бар шығар. Түрлі заңдар жаңағы ұйымдастырылып жатыр, я өзгертулер де енгізіліп жатыр деген сияқты. Жаңа жылдықтарға пікіріңіз қандай? Жаңа жылдықтарға ол енді жаңа жылдықтар бар, әрине. Қазіргі таңда я бәріміз дамып жатқан заманда кез келген жаңа жылдыққа біз дайынбыз. Ягъни жана сиз айтып жатсыз, парактан кашан арыламыз, акырын-акырын парактан дайылып келе жатырбыз, желе аркылуу жибериудебиз. Сонун жайында энди жаңылыктар өтө көп, аны айта берсек, азыр убактыбыз да жетпей калат. Түшүнүктүү. Жалакы маселеси. Энди жалакы маселеси. Көңүл кубантабы? Көңүл кубантат. Ризасыздар. Ризамыз. Түшүнүктүү. Жалпы энди интернет алаяктык деп жатырбыз. Алаяктыктын түбү өршіп тұр дейміз. Қанша профилактикалық жұмыстарда атқарылып жатыр, иә? Енді ең алдымен жалпы осы алаяктыктын түрімен күресу үшін біз жалпы қоғам болып, адамзат болып не істеуіміз керек? Тек қана бұл сіздердің тараптарыңыз ғана жүктелген міндет емес қой? Дұрыс айтасыз. Біздің ғана бізге ғана жүктелген міндет емес, бұл қоғам болып жеңетін іс-шара болып саналады. Негізі профилактика өзі айтып тұрғанда, ата айтып тұрғандай кез келген операцияларды немесе қандай да бір сәрекеттерді ойланбай істемеу керек адам баласы. Яғни пысықтап, ойланып барып істеген дұрыс. Сондықтан ол жерде профилактикалар арасында бізде енді және студенттер арасында жүргізіліп жатыр. Көбінесе студенттер бізде көрдіңіз бе, жылдам алу мақсатында қаражаттарын жіберіп қойып жатады. Бүтін біреу еленіп кетіп жатады. Сол жағдайлар өте көп. Сондықтан ең біріншіден айтарым сақтық шараларын қолдансын, ары қарай яғни ішкі істер органдарына хабарласса болады, және кез келген банк филиалдарына хабарласса болады. Оның ішінде көп қой бізде қалада, өзіңіз білесіз. Қала қонақтарына да айтарымыз сол. Енді соңғы бір минуттар ғана қалды, бірақ бір көрерменнің жазбасын оқып кетейікші. Қайырлы күн дейді, сәлеметсіздер ме, мен бір үй сатып алып едім, бірақ та ол залогта тұр екен, енді не істесем болады, мен алданып отырмын дейді. Бұрын сатып алған жаңағы үйдің иесі телефонын алмайды деп өз шағымын айтыпты. Сөйтіп айтып па. Ол жағдайда сіз жаңағы үйді алатын кез келген банкке барып, яғни ол залогта тұр деп тұр ғой, жаңағы айтып тұрғанда залогта тұрса, банк қызметкерлері менеджері деп жатамыз, сол кісімен хабарласып, не себепті ол үйді қалай ол кісі сатып алады, егер ол кісі банкте тұрса, және залогта тұр деп тұр ғой, сатып алғам деп тұр ма сонда? Сатып алса, онда банкке барып, банк менеджерімен хабарласқан жөн. Жалпы бұндай оқиғалар тіркеледі ғой, күнделікті? Бұндай оқиғалар тіркелген емес. Тіркелген емес. Сондықтан да үйді жаңағы сатып алу мәселесінде бір тума туыстан алып отырмын деген сияқты бір сенімділікпен алмай, барлығын заң жүзінде қарастыру қажет дейсіз ғой. Заң жүзінде қарастырғанбыз. Енді біздің қазақта бар ғой, жаңағы бір тумасынан үй сатып алса, не болмаса досынан сатып алса, сеніп жарайды, досым саған сендім деген сияқты бір. Дұрыс айтасыз. Аса қатты мән бере бермейді. Аса қатты мән. Иә, соңғы секундтар бізге хабарласқан көрермен бар екен. Иә, қайырлы күн. Алло. Иә, қайырлы күн. Қандай сауалыңыз бар? Алло. Қандай сауалыңыз бар, айта беріңіз, иә, сізді тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Иә, сізді естіп тұрмыз, айта беріңіз, қандай сауалыңыз бар? Мына жерде сіздердің тақырыптарыңыз интернет алаяқтың алдын алу дейді. Осы бізде Өскеменде компьютерный клубтар өте көп. Соны жабуға бір какой-то шақтар істелініп жатыр ма, жоқ па? Түсінікті, рахмет.
Бизге жаңадан қосылған көрермен аудим шамасы интернет алаяқты Өскеменде өршіп тұр дейді. Онымен қалай күресіп жатырсыздар дейді. Енді біздің мейман арнайы бағанадан айтып жатыр ғой, профилактикалық жұмыстар атқарылып жатыр. Көптеген жұмыстарға атсалысамыз деп енді. Шама келгенше күресудеміз, бірақ та халық та енді екінші тараптан өзінің үлесін қосса екен деп. Тағы да жауап бере салайын бұл көрерменге. Қысқа нұсқа. Бұл жаңағы орынды сұрақ сіздің жаңағы эфиріміздің басында айтып өткендей профилактикалық шаралары қоғамдық орындарда үлкен жаңағы ұйымдардың ішінде жалпы қоғамдық автокөліктерде жүргізілуде профилактикалық іс-шаралар. Әрбір іс-шаралар өзінің атқарылып жатыр, жұмыстар істелініп жатыр. Істелініп жатыр. Дегенмен де бірақ өршіп тұр. Алдағы уақытта да мүмкін статистика түседі деген сенімдеміз. Құрметті телекөрме, жаңа Қазақстан келесі санда жүздескенше амандық болсын.